Қазіргі күні Қазақстандағы ең түйткілді мәселелердің бірі ажырасу болып отыр. Жалпы, біздің қоғам мынадай сөздерді жиі еститін болды. Кеше ғана үйленіп еді ғой, бір жылға жетпей ажырасып кетіпті. Пәленшенің қызы ажырасып, үйіне баласымен қайтып келіп отыр. Немесе, түгеншенің келіні кетіп қалыпты. Рас, ажырасу біздің елдің ғана емес, өзгеде көп деген мемлекеттердің шешімі табылмай келе жатқан үлкен мәселелерінің бірі. Осының түп тамырын тұрақсыздықтан іздейтіндер бар. Осы пікірмен келісуге болатын шығар. Тек тұрақты адамдарды ғана бақыттың өзі іздеп табады. Ал біз баяндайтын мына оқиға да біраз адамдарға ой салар деген үміттеміз. Баян, кешірші мені. Мен енді не істе алам? Махаббат, екеуміздің жүріп жатқанымызға біраз болды. Сен қалай басқа жігітке ғашық боласың? Білмеймін, Баян. Мынау не жауап, Махаббат? Мен ол жігітпен бір ай бұрын танысқам. Кастингте, студияда жүргенде. Актер ма? Иә, актер. Және де өзіме не болып жүрген түсінбеймін мен мүлде. Махаббат, екеуміздің жүріп жатқанымызға 7 жыл болды. 7 ай емес, 7 күн емес, 7 жыл болды. Білемін, Баян. Білсең, мынау не сөз? Баян, мен көп ойландым. Және де сен ылғи айтушы едің ғой жүрегіңді тыңда, тыңда деп. Мен осы кезге дейін өз жүрегімді тыңдап келдім. Және де ол жүрегімде сен жоқсың. Махаббат, жаным, бұлай менімен қалжыңдаспаш, ойланып көрші тағы да. Жоқ, арамыз тым алшақ болып кетті. Және де мен түсірілім алаңда жүремін. Ал сенің жүретін жерің болса... Ал не мен? Не мен? Автобөлшек сататын дүкенде істесем, әлгі актер сымағыңа жетпейді ғой деп ойлайсың ба? Жоқ, сен менің дұрыс түсінбедің. Махаббат, екеуміздің үйленетінімізді барлық әлемге жар салып айтып қойдық. Менің әке-шешем, сенің туыстарың барлығы біздің тойды күтіп жүр. Білемін, Баян, бірақ жүрекке, жүрекке әмір жүрмейді ғой. Және де сен де біреуге ғашық болып көрсенші. Қол ұстасып дегенде. Я, жарай ма? Есің дұрыс па, Махаббат? Сонда мен сенімен 7 жыл бойы басқа біреуге ғашық болу үшін жүрдің ба? Қалай ғана түсінбейсің, мен сені сүймеймін. Махаббат, кейін өкінесің ғой. Өкінетін шығар. Мүмкін ертең ақ. Сен өмір сүру керек қой енді. Еркексің, шыдарсың. Махаббат. Ойланып көрші, Махаббат. Жоқ, арамызда бітсін енді. Осымен доғарайық енді. Махаббат, сен мен тыңдашы, Махаббат. Кешір, кешір, тым кешір. Махаббат. Қарыш, не жерде екеуің бір-біріңнен ауымайсындар. Қойыңызшы, қай жеріміз ұқсайды? Чарық мұ, әке шешелеріңе ұқсайсындар, әке шешелерің. Көздеріңді мөлдір етіп, чарық мұ, қолыма ұстатып кете барды, ой жапшасып қыршында. Альбом көрсеңіз болды, жылайсыз. Көрмей қойыңызшы осыны. Мен тұр жүргенде, көлігін егер амай апатқа ұшырап, Одын еге кете бұрғанын айтсайш, жарықтан болыш. Енді апат деген айтып келмейді, өзіңіз білесіз. Бәріміздің де баратын жеріміз сол. Солай бұрды қалай қасын. Одан да біздің ана
күйеуге кететін қыз туралы әңгімелесекші, апа. Е, жаңа, Баян деген жігіт. Ой, бірмай, өзі бір пысық жігіт көрінді, елгезек. Өте жақсы бала, мағанда нойту бала. Біздің қыздың бағы бар ғой. Әй, ол өз әуілі менің танысу алды. Енді 21-ші ғасыр ғой. Ой, бір. Шешесін көріп қызын алды еді. Біздің енді әке шешеміз болмаған соң. Апасын көріп алайын дегенде қызын. Е, солай шығар. Санат аға, келіңіз отырмыз. Ал, әңгімені жібер. Не істедің? Алдында алған жүзік тақтың ба, тақпадың ба? Жоқ, аға. Неге? Біз махаббат екеуміз үйленбейтін болдық, аға. Кетші, қалжыңдайтын адам тапқан екенсің. Рас айтам. Махаббат екеуміздің арамызда барлығы бітті. Қалай сонда? Екеуің 7 жыл бойы романтика болып жүредіңдер. Не болған сендерге? Аға, түсінемісің? Ол басқа біреу жақсы көреді екен. Мүмкін емес. Махаббат өте қарапайым, тәрбиелі қыз еді. Сен де оның ең алғашқы жігітісің. Қалай сонда? Білмеймін, аға. Өзім де түсіне алмай жүрмін. Білесіз ғой, мен махаббатты қалай жақсы көретінімді. Біз тіпті тойханамен сөйлесіп, құлағына сырға салсақ деп едік. Енді не істейміз? Не жағдай? Аға, тура жүрегіме біреу найза қадаған секілді. Түнімен ұйықтай алмай жүрмін, махаббатты ойлап. Еңсең түсірме. Бүгін ойланар, ертең қайтып келеді. Жоқ, аға. Мен махаббатты өзімнен артық білем. Болды енді, арамызда ештеңе жоқ. Менің бір түсінбейтінім, аға. Осыншама қысқа уақыттың ішінде қалай ғана махаббат өзіне жігіт тауып алды. Қалай ғана жақсы көріп қалды оны. Басым қатып кетті. Е, бауырым. Еңсеңді түсірме. Тұз бен қызды ұстап тұра алмайсың. Білесің бе? Біреу суда ериді, біреу буға ериді. Түсінген шығарсың. Еңсеңді көтер. Ал, кеттік жұмысқа. Кеттік. Махаббат күнім, неғып мазаң болмай отыр жаным. Көңілгейін жоқ қой. Не болды? Баян неге шақыртыпты? Айтсаңшы? Баян дастархан жасап, түрлі шамдар жағып, біздің қызды еркелеткен болар. Баяғы да біздің шалымыз деген. Мен тұрмысқа шықпаймын, апа. Ойбай, тұрмысқа шықпаймын деген қалай? Соны айтам, не айтып кеттің өз? Біз айырылыстық. Ойбай, не қалдейтін ағыз? Елдана, не деп отырсың, айырылысқаның қалай? Әй, 7 жыл қолыстасып бірге жүрдіңдер. Одан артық қандай жігіт керек саған? Қандай тәртіпті тәрбиелі бала? Не деген сұмдық мынау? Неге сен оны екі оттың ортасына тастап кетпейсің? Не деп отырсың өзің, айырылысқаның не? Апа, мен кінәлімін. Ойбай, мынау не қалдейді, айналайынау? Түк түсінсем бұйырмасын. Дұрыстап түсіндірші. Не айтып отырсың сен? Мен басқа бір жігітті ұнатып қалдым. Баянға деген ешбір сезімім жоқ. Ойбай, масқара, масқара. Мынау не қылды айналайынау? Сонда қандай жігітті ұнатып жүрсің сен? Дұрыстап түсіндірші. Анықтайық бәрін. Әйтпесе таныстыра келіп жігітіңмен. Анықтайтын түк те жоқ. Бұл мен жеке өмірім. Араласпаңыздар. Ойбай, ойбай, ойбай.
Уйбай, мына қызға не болған, айналайын құдай-ау. Мынаусы не, масқара ғой мынау. Уйбай-ау, құдалар, мен бүгін ертең келеміз, сырға саламыз деп отыр ғой. Ел жұртта масқара болдық қой, мынау не болды енді, не істейміз енді, а? Жырбаңдамасын барып түсіндіріп айт ана қызға. Мен оны үйтіп тәрбиелегенім жоқ. Не деген сұмдық мынау, а? Не деген сұмдық мынау? Не істейміз енді? Апа. Бар, сөйлес өзің. Уайымдамаңызшы, қазір сөйлесем бар. Уйбай-ау, қалай уайымдамайсың? Уйбай, мынау масқара болды ғой, а? Мынау масқара болды. Аға, мен түскі асқа кеттім. Я, сен біраз серіп қайт. Айтпесе, үйге бар, біраз демал. Жоқ, аға, бүгін маңызды клиенттер келу керек. Саймандарды солар үшін дайындап қойғам. Біраздан соң келем ғой. Жарайды, аға, қайғырмаңыз. Өмір тоқтап қалған жоқ қой, тірі адам тіршілігін жасау керек. Оған дауым жоқ, тек сені қайғырып. Аға, қайғырам, қиналам. Бірақ енді қайтам енді. Кетем деген қызды ұстап отырмаймын ғой. Жарайды, мен кеттім. Жарайды, бар. Жасырғың келеді. Қайтесің өмір ғой. Үлкен рахмет сізге. Оқас жоқ, келіп тұрыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ай, Баян, Баян. Қайда жүр екенсіз? Бәрін айтты. Айтқан дұрыс болған екен. Бірақ біз апам екеуміз сендердің бірге болғандарыңды қалаймыз. Мен де. Бірақ амал қанша. Ол басқа біреуді жақсы көреді ғой. Алғаш сенің есіміңнің Баян екен естіген кезде апам екеуміз күлгенбіз. Енді Баянды махаббат болатын болды деп. Екеуіңнің есімдеріңе дейін үйлесіп тұр ғой. Иә. Бірақ енді оның ешбір маңызы жоқ. Біздің махаббат ақмақ. Сенен артық жігіт табам деп ойлап жүрмін. Ойламайды. Тауып алды ғой ол. Баян, сен еркексің ғой. Сөйлессеңші онымен. Ол қыз өзінің не істеп жүргенін білмейді. Иә, соңғы рет сөйлесіп көрейін. Мектепте жүргенде де сен қасында жүрдің. Колледжде жүргенде де сенен басқа жігіт көрген жоқ. Университетке тапсырған кезде де әрдайым қасынан табылды. Елдана, махаббат есейген қыз. Бұрынғыда да бала емес. Оң солына қарай бастады. Түсінесің соны? Бұл өмірде кейбір жігіттерге қарағанда мен қызықсыз болып көрінетін шығармын оған. Иә, соңғы рет сөйлесіп көрейін. Махаббатқа үйленем. Махаббатпен отбасын құрам деп жүргенде бәрі бітті. Сен оның әлгі ұнатып қалған жігітін танисың ба? Иә, танимын. Актер екен. Махаббаттың басын айналдырып, тіліме жағына сүйенген біреу болса керек. Актер де. Сәлем, қалың қалай? Жақсы. Жақсы дейсің бе? Сөйлесуге уақытың бар ма? Иә, әрине, айта беріңіз. Мен Баян екеуің жайлы сөйлесуге келдім. Баян екеуміз айырылысқанбыз. Білемін, бірақ не үшін? Қайдағы бір көлденең көк атты үшін бе? Аға,
тыңда, махаббат. Телеарна, жалпы кино саласында жүрген адамдардың бірі менмін. Бұл жердің бәрі жылтырақ. Жаңағы актер жігіт екен. Білесің, грим жасайтын қыздарға актерлар бұрыннан қырындайды. Болашақта да қырындай береді. Ал олардың ойын айтпай қояйын. Баянның қалғалай. Жаман, 7 жыл жүрген қызды тастап кетсе, қалай болушы еді? Тыңдашы, махаббат, бұл шоу-бизнес әлемі. Ол жерден бақыт табамын деу, ертеге кесенгенмен бірдей. Сен ойлайсың, жаңағы жігіт актер, абыройлы, әдемі. Бірақ ол сен ойлаған махаббатты тауып бере алмайды. Неге олай дейсіз? Себебі ол тұрақсыз. Бүгін сенмен жүрсе, келесі жол басқа біреумен жүреді. Аға, ол мен жеке өмірім. Білем, кейін өкініп қалған кезде, маған ешкім айтпады демес үшін, өзіммен ашық сөйлесуге келдім. Білем, менің бауырым актер емес, ол жай ғана автобөлшектерін сатады. Бірақ оның жүрегі тазалықты қалайды. Ал ондай жігіттер бұл өмірде аз. Ойлан, махаббат. Жарайды, сау бол. Я, гример қыз ғой. Көзімді қыссам кетер емес, майысып жүр. Мен саған қазір суретін жібере салайын WhatsApp-пен. Я, біраз уақыт көңіл көтеретін қыз сияқты. Жоқ, досым, мен оған үйленбейтін шығар. Сен одан да кешке үй жаққа кел, екеуміз бірге барып қайтайық. Аха. Жақсы. А, Санат аға, келдіңіз бе? Иә, мен махаббатпен біраз сөйлесіп көрдім. Сен қайта кездесіп көр. Мен әрине көріп келемесім, бірақ ойланған сияқты. Ертең кездесіп көрем. Баян осы жұрттар сүйгеннен ажырасса, көп сарыққа салынып кетеді. Ал саған қарап тұрсам өте сабырлысың. Таңғалам мен саған. Иә, аға. Мен де бұл өмірден безіп кеткім келеді, бірақ не үшін? Олай істейтін болсам, өзімнің әлсіздігімді ғана көрсетемін ғой. Иә, дұрыс айтасың. Сіз неге жұмыс істемейсіз, аға? Білдей бір кино режиссерсіз. Менің автобөлшек сататын дүкенінен шықпайсыз. Әй, ақымағым ау. Мен сені алаңдаймын ғой. Уайымдамаңыз, аға. Бәрі жақсы болады. Жарайды, онда ертерек кел. Жеңгең айтып бір тамақ істетіп қояйын. Жарайды, аға. Қалын сұлуым, қалың қалай? Жақсы, рахмет. Бүгін ауа райы керемет болып тұр. Сен алып біраз қыдырып қайтсам деп едім. Ой, менде жұмыс көп қой. Ой, жұмыс біткен адамды көріп пе едім. Кеттік, жинал. Жарай. Эх, шіркін, сұлусың ғой, махаббат. Рахмет. Жарайды, кеттік. Махаббат, сен неге мен тастап кеттің? Махаббат. Гримерлер мафиясына енді қосылдың де? Иә, бұл жұмыс негізінде мен арманым еді. Және де армандар орындалады екен. Мен сенің арманың емес пе едім? Арманымсың. Не болды? Басқа жігіт ойлап кеттің бе? Жоға, есіме бір нәрсе түсіп кеткені. Бүгін жауын жауатын сияқты, екеуміз жаңбырдың астына алып қоймайық. Онда мен үйге қайтайын. Жоқ, сен қайтпайсың.
апам жібермейді деген сөздер саған жараспайды. Одан да екіміз үйге барайық. Түсінбедім. Мен үйіме барайық. Үйде кинотеатр бар, кинолар көріп, кейін мен сені әкеліп тастам. Жарай ма? Махаббат, мен сені қатты ұнатып қалдым. Айналадан қыздар көрсем, сені көргендей боламын. Мен үйге қайтсам? Жоқ, қайтасың, қайтасың. Бірақ сәл кешірек, өзім әкеліп тастайын. Жарай ма? Махаббат, бәрі осымен бітті. Сенің жеті жылым жоспармен, ал менің жеті жылым босқа өтті, махаббат. Жоқ, мен сенімен енді кездеспеймін мен. Өз намысымның алдында ұятқа қалғым келмейді. Бірақ құдай куә, менің арым таза. Сен менен қорқасың ғой деймін. Неге? Енді қарасаңшы, бірге кино қарап отырмыз. Бір-біріміз ұнатамыз. Ал ортамызда бір адам сияқты орын бар. Бұлай болмайды. Жақында. Сен мені шын ұнатасың ба? Жоқ, ұнатпаймын. Бүй? Жайрайды қалжыңдаймын. Сүйем сені. Бүй, қорқып кеттім ғой сені. Мен сенің жаныңда уақытым жеткенше, әлімнің келгенше болуға дайынмын. Мен саған сенемін. Мен де саған сенем. Сенің тазалығыңа, аңғалдығыңа. Біз қателесіп тұрған жоқпыз ба? Ой, жаным ау. Құдайдың қалауымен болғаныңыз ешқашан қате болмайды. Махаббат, қазір сен қайда жүр екенсің? Нағыз қаяқты жүр осы уаққа дейін. Мына үйге түнемеген деген сұмдық қой мынау. Қазір енді келетін шығар, құрбысының үйіне қонды да. Уайымдамаңызшы. Қайдағы құрбы бәріне хабарластық қой. Үй сұмдық болды мынау. Қазір енді көбіне шыдадық, азына шыдайық. Ай, әптен бетімен кеткен екен бұл қыз. Келсін осыдан осы үйге. Ол заманда бұл заман үйге түнемеген деген бұл не сұмдық тағы да. Апа, уайымдамаңызшы, қазір мен оны табамды. Ойбай, ау, қалай уайымдамайсың. Бар, тауып кел, қайдан тапсаң, онан тап. Тез тауып кел, сөйлес. Ой, сұмдық, ай, бұл сұмдық болды ғой. Қырмай, сұмдық болды ғой мынау, а? Енді не істейміз бұны? Жаным, қабағын сүйлі ғой. Көңіл күйім жоқ. Не болып қалды? Махаббат, екімізге сөйлесу керек. Әрине, сөйлесейік. Кеше екіміздің арамызда болған жағдайда ешқандай сезім жоқ. Түсінбедім. Махаббат, кеше менің үйімде болған жағдайды айтам. Ол жерде махаббат жоқ, жай ғана көңіл көтеру. Енді түсіндің ба? Көңіл көтеру емес. Мені жақсы көремін дегенің қайда? Жақсы көремін деген жай ғана сөз. Немене көшеде қол ұстасқанның бәрі бір-бірін жақсы көре ме екен? Осымен бәрі бітті. Кеше саған да маған да жаман болған жоқ. Оңбаған. Я, оңбаған мынау не болыпты? Жек көрем сені. Жек көргенім тіпті жақсы. Сен маған ашуын көрсетпе. Ақылмен айтқанға түсінеме десем, сен менің тенің емес. Сау бол. Thank you.
Бұл оқиға менің бауырымның және мыңдаған қазақ жастарының басынан өткен шығар. Бұл тұрақсыздық оқиғасы. Тұрақсыз адамның тағдыры. Көбеліктің кеселі тұрақсыздық десет. Бір гүлден алған сезімі келесі бір гүлге жетпей өшет. Махаббат, неге келдің? Баян, кешірші мені. Жігітің тастап кетті ма? Мен ақымақтық жасаппын. Мені кешір аласың ба? Мен сені бұрын кешіріп қойған. Мен үшін ренжің беріп, таңдау жасаған өзің. Мен сені әлі де сүйеді екен, Баян. Махаббат, ақымақ болмасаңшы. Не мен қайтып келген қыздарды қабылдай береді деп ойлайсың ба? Баян, тыңдаршы мені. Махаббат, менің саған деген 7 жылдық махаббатым, 7 жылдық өмірім бәрі бітті енді. Баян. Махаббат, маған сен сияқты қыздар керек емес. Өзінің қамын ойлайтын қыздар керек емес, махаббат. Я, мүмкін мен қиналатын шығармын. Бірақ мен сені ұмытам. Бар, кете бер. Мен не істеймін мұнда? Білгеніңді істе. Сен ақылдысың ғой. Бірақ енді маған қайтып келуші болма, махаббат. Мен сені жүрегімнен өшіргем. Әрбір құрылған отбасы немесе отау құруға талпынып жүрген жандардың сенімі мықты болса, мемлекет те нық болады. Себебі әр адам қоғамның бір мүшесі. Мықты отбасы, мықты мемлекет. Сондықтан үйлену оңай, үй болу қиын екенін ескеріп, шаңырақ көтеруге аса үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Ал өмірде болатын түрлі жағдайлар тек адамның төзімін сынап тұрғанын ұмытпағанымыз абзал.